Ерлан ақын тұлпарда екпін дейді, наратқа аңса бәрің жеттім дейді. Осы жолы алмасам бас бәйгені өртекеске жаяулап кетсем дейді. Арқанын арқау жырдың естім дейді, байлауын баба жырдың шештім дейді. Ал қанеки. Гүлменде Құралақан келген жоқ. Нылқыдан гүлмен келді төгейін деп, сегіз қырлы қамшымды өрейін деп, тығылып тұрғыш еді көмейім дұт, белі бардан көбік қармен көмейін деп, қоя бер ерланын бір көрейін деп, келеді сыбағасын берейін деп, осы жолы ерланды бөктірмесем өлең емес бөпемді бөлейін деп. Ал жарайды, кешелі бері сол Мылқыдан келген ақындарыңыз сол бөпе жырымен талай жырларды айтып жатқан сол бесік жырының жалғасы болар. Қанеки қарсы алыңыздар. Ақындарымызды әрен түрекін. Бисмилла демесем де жау жеңемін, көтерем төретілдің тау беделін, жалынымнан от жалқып көк шарпыйын, жастықша қайта келмес дәурен едің. Ассалау мағалайкым жұлдыз жанар, күн мейір айдидарлы сәулелелім. Көрермен қасиетіңнен айналайын, өлеңнен іздеп жүрген бар керегін. Беліңді иіп бара жатыр білем, белгісіз уайымы әлдененің. Заман түлкі болса да бұлаңдаған сеніміңді сиқырлап дәндемедің. Алақанмен алқалап отырсаңдар, мен бүгін желден озып зар желемін. Онсыз да қажып жүрген қайран елім, кешіріңдер қолсоқ деп әуреледім. Айнымай ақиқаттан сөйлемекпін, жаныма медет берсе әудегенің. Атылса шынжыр дүзіп торды жыртар, жаралы жолбарыстың мәуленедім, әгигагым, әгигагым ай. Түлессел тұғырымнан қаршығам деп, мақамын балаң бүгін салсын әрлеп. Отырар дарал алалмаған ер шағатай, Шыңғысқа жүгініпті қарсы дәлгеп. Шыңғысқан сонда тұрып шағатайға қиқай айтқан, намысын қамшылар деп, онысы алып батыр жайынды екен. Таралған атағданқы артын әм боп, ертеде бір болыпты асқан батыр, қайраты асып туған қалпынан бек. Жаулары жеңуге түк шара таппай, ақылшыны жинапты қалқынан көп. Сөйт соның үстіндегі сауытында, тесік жоқ атқан жебе шәншілар кеп. Тек қана кіндігінің дәл астында түймедей тесік болған жан шығар деп. Ақыры ата сол тесікке найза соғып, батырды ақыр өлтіріп шалқыған кеп. Шағатай бұлаңызды естігесін, ойламай қарағалы қансырар деп. Әлдегімді азғырып қақпан ашып, қаланы табанғасап жәншіған кеп. Сенде сондай беріктің біреу едің, таралған төңірекке даңқың әм боп. Бетпе-бет айтысуға ешкім шықпай, жалыныңа шарпылып балқыған көп. Содан соң тәуекел деп өзім келдім, сақтардың сабақ алғам салтынан көп. Шыңғысқанның айтқаны рас болса, жұлдызым оңнан туып жарқырар деп. Құлшынсам көл болса да сарқылар деп, талпынсам тау болса да таусылар деп. Қанша мықты болса да үміттендім, оймақтай осал жері бар шығар деп. Әгигагым, әгигагым. Оймақтай жері бар ма деп кетіп тұр, неге тынышың? Ойнақы көзді келіннің оймақтай аузы ырысың. Өліп кетсең өліп кет, оймақтай ердің бірісің. Оймақтай жердің ұлысың, оймақтай жердің құлысың. Суырма жеңнен қанжар күліп тұрып, елді жібермейік жініктіріп. Қара шоқы қара нет кеше күні, салып еді далама бүлік қылып. Қасқайып қайыр бабам чау алдында, беріс безбепті арнамысын тыныс қылып. Ойраны отырардың оңай келмей,
көңілді кетіп еді суыттырып. Жеңген ел құндарды да жұңғарды да жүреді басын мәңгі біріктіріп. Ел жауды бөремізіп жөргектегі бөже сардар алыпты туыс қылып. Кектілігі бөрінің қанымда бар, ұжданымды сайлаймын ұлық қылып. Кенесары Абылай жортқандала 90 жіпті байлады түйістіріп. Абай туған алтын ел алаулайды, тарихқа танытып біліктілік. Осал жері барма деп тімтеңдейсің. Сақанада меніңше қызық қылық. Осындай айбар асқақ ел осалма. Жауын жайрататұғын күліп тұрып, осындай ел баптаған қыз осалма. Қызыл тілін қайрайтын қылыш қылып, сен сияқты қасқырды бүріп тұрып, қыран қыздар кетпей ме іліктіріп, ай-лай, қалалалалай-леу, лай-лай-лай-леу. Нөшері төгір десем әнжірінің, тамшылап қалғанын ай жаңбыр үнің. Ел осалма, қыз осалма деп жатырсың, ол сендік танымдағы тарлық ұғым. Гүлманау мынау жалпақ кең жалғанның, осал жері бар екен барлығының, әгигагім, әгигагім ай. Тілімнің осал жері шұбарланды, дінімнің осал жері мұнарланды. Тарихымның осал жері әлдегімнің қолымен бұрмаланып күмән қалды. Ұлтымның осал жері берекесін дүниеге айырбастап сыңарланды. Ғұрпымның осал жері ұрпақтары жалғауға жаны сүймей шынарланды. Шыңына ие болмай қыран қалды, шындыққа ие болмай жырау қалды. Жылқымның тегі кетіп құланғанды, рухымның қасиеті бұғауланды. Шіркін-ай аман сақтап қалар медік, тіксінткен тілімменен құбарланды. Осал болып көрмеген бабалардан аманат болып қалған ұларманды, әгигагім, әгигагім. Болса да ақиқат сөз қаншамашты, тазымды жасырмайын қалпақ асты. Осал деген сөзіңнен шығып отыр, іртпейін ал ендеше анша басты. Ауылға абыз болар кәриялардың, сақалынақ санасын қарта басты. Туыстар түймесінде жіпке дізіп, тенгішін пенде болып жанталасты. Ағайын алтын үшін араздасып, ұятты көрге тығып балталасты. Баянды бабамыздың салтадасты, аяулы ар ұяттың даңқадасты. Гүлманау бізге мықтылық бұл емес шығар, күн көрсек күйбеңдеумен қалқан асты. Ой сұратып алудан сақтанайық, осал болып көрмеген алталашты, әгигагім, әгигагім. Өкісін тақияңның жел үрлеген, Гүлманға сөз сөйлейін сені көңілменен. Гүлманау айтпақшы сен мұғалымсың, осындай қисынсыз ғой өмір деген. Мұғалымнан көрісен доғдыр болсаң, жұмысты тындырар ең не біргенен. Ақылдының біреуі болар едің, аты жаман ауруға еміз деген. Айсыз түнде ат жоқта ауру болса, тепеңдеп барар едің өгізбенен. Бәңкенің бастығы боп қалсаң егер, байлығың тең болар ед теңізбенен. Қыстақтардан жүререн қарыз жинап, қырандай қияшыңнан жеміз деген. Мұғалым болғаныңа таң қаламын, жүретін жұмыс қойыл кеңізбенен. Сенің долы мінезіңе сай келеме, сөйлейтін әдепті ол лебізбенен. Жағасы бар жеңі жоқ шапан құсап, кәсіпті талдамапсың негізбенен, әгигагім. Ұлтымның мықтылығы, ұлылығы, рухымның мықтылығы, тірілігі. Арымның мықтылығы, адаспауы, жанымның мықтылығы, сірілігі. Тілімнің мықтылығы, құламауы, ділімнің мықтылығы, жылылығы. Бәрі мықты, бәрі осал дегізбейді, өмірдің шырайын алған шығырығы.
осалға да жазады жүгіруді, мықтыға да жазады жығылуды. Бәрін айт та бірін айт, қазағымның құдіретті болса екен құрылымы, айдай, халалалалай, лай. Бұл бала мұғалым деп сарнайды екен, сырымды жырымды айтсам аңдай мекен. Бәңкеге қызметкер болар едім, өсімі бейуаз елді жалмайды екен. Ертеде саудагер боп кетер едім, жалған зат кейде елді алдайды екен. Дәрігер болар едім бәлнисаға, пұлы жоқ ауруды алмайды екен. Қатына сақышысы болар едім, көперлер қарғапсылеп зарлайды екен. Судия болар едім тықақтаған, олдағы байманапты қорғайды екен. Орманға парар едім шіріп кеткен, шырпыны от қылсаң да болмайды екен. Ауылдық өкіметке парар едім, диваумен пардамдарды қамдайды екен. Үшінші арна жаққа парар едім, аударма фильмдерді қолдайды екен. Жалғызтал ақсарбасты жарқ еткізіп, басқадай қазақ фильм алмайды екен. Бір ұшқыш болайын деп ойлап едім, жоғалса аэроплан қонбайды екен. Сонымен ұлы кәсіп ұстаз болдым, сөзіме айтарың бар қандай бөтен, айдай, жанымды сұсты қылып түрменен, бұл бала түйреп отыр тіліменен. Мінезің кәсібіңе сай емес деп, бір сөзді айтып қалды қызық ерен. Кәсібім қабілетке байланысты, ағарту айдынында жүзі бөлім. Жамбылдың жыршылығын жалғастырып, айтыстым ақындардың жүзіменен. Жар салып келбаларлар оқулық деп, Ыбырай атамыздың ізіменен, айдай, халалалалай. Ермұрат әсем әнін салған жерде, Құдайым қуат берсін арман дерге. Белдесе жығылмайтын жаудан жерге, ұл едің найзанамыз қанжар кеуде. Арман боп біздей қызға жүруші еді, жолығу сен сияқты майдан керге. Табаныңды кетейін тайған атып, күнестей атышулы айбар лелде. Жүргенмен алтын артып асыл орап, шөгеді түкені бар нарлар белде, айдай, халалалалай. Айтқам жоқ ол бір сөзді жеңу үшін, сөзіңді шығару ғой менің ісім. Түсіндіріп айтқаныңа қарағанда, ілгері екен Гүлмән сенің ісің. Ағайын Гүлмән қызды қарсы алыңдар, кәсіптің талдай білген ең ұлысын, әгигәгім, ай. Әлде бір күдік тойды ой қылғалы, мағанда күмән салып қойдың бәлі, табаныңды тайдырам дей көрмеші. Аз беді одан қанат қайрылғаны, құлагердің табанын тайдырғасын, ақанның естілген ғой қайғырғаны, таңжарықтың табанын тайдырғасын, белгілі қырық жас дел айрылғаны, онсыз да жолы бұран қазағымның табанын азба тағдыр тайдырғаны, әгигәгім, ай.
ел қолдап қызып жатса майдан қатты. Өлеңді туғызайын ойдан бапты. Ағайын бізді қазір жаулап тұрған ақпар айтам мына бір жайдан нақты. Ең алғаш Сақараға қолпон келіп қуантып қазағымды жайраңдатты. Пайдасы бар нәрсенің зияны бар, сол жағын аңқау елім ойға алмапты. Одан соң көкөк деген пәле шығып, жастар соның шаттығын тойлап жатты. Ал қазір үнқат деген сұмдық келіп, берекенің қайығын қайраңдатты. Жалпақ тілмен атасақ үйшің дейме, осы біздің халыққа сай болмапты. Күйеуі бар кенжектер сөз байласып, бай үстіне бай іздеп тайраңдапты. Қысқаша мәліметте осы бәле 40 мыңдай отбасын ойрандапты. Өсекшілер жиналып, улап-шулап, қасіреттің қазаны қайнап жатты. Тезірек енді бұдан тыйылмасақ, бармағы арманыңның шайналмақшы. Жарыққа ғашық болған көбелектей жұрттың бәрі маймылға айналмақшы. Ей Аллам, жалғыз сенен өтінерім, алашымның шырағын айдан жақшы. Қайтадан аман есен оралтыңыз, біздің тайқы маңдайдан тайған бақты әгиға. Өпкенде бұл нараттың майда лебін, күлман қыз батып отыр ойға керім. Сен кеше бір сұмдықты бастағанда, тегін адам емес деп ойлап едім. Жылау айтып, жылатып жұрттың бәрін, серпілтіп ер намысын қайрап едің. Күлман, сен киноға актер болып жатсаң, бұдан да белді бекен байлар едің. Онсыз да алғыл кері баспай тұрған, киноға алғыл кері баспай тұрған ендігі екіш рол ойнар едің. Қалай бұл күнде шыңлың менен әріптес боп, көкөсін айттырар ең ой бәленің. Қуыршақ фильмге де дауыс беріп, экранда не түрлі сайрар едің. Гуаңтушаң сұршөнеге дыбыс беріп, көктемгі қызғалдақтай жайнар едің. Қалқараға танытып қазағымды, қалайда қазық ертіп шайнар едің. Осындай үлкен актер отырғанда, қор болған басқаларға қайран орын әгигәгім, әгигәгім. Өмір-ай шылбөріні өсектеген, аққуды арыстандар жетектеген, басқаның жемтігіне көзін сатқан, қорқауды қояр меді қос өкпеден, құнығып құмай құлқын өлексеге, арқандар арғымақты есекпенен, ұсағын ұрылардың соттаймызда, жүреміз ірісіне жетекпенен. Өмірдің қанжығасын қанға бояп, түлкіге тұздық болады кесектенен. Ақиқат жолын тосқан жолаушымын, айбынды өмір атты бекеттемен айдай, халалалалай деудайлай. Шежіре шерпелеген атам қайда, жөргекте дерт жалдырмас апам қайда. Гуаңтучаң сұршөнелер ештең емес, ерланау іні сіңіл бопаң дойла. Гуаңтучаң шияң мен мысық батыр дегенді қоя беру қашан қайла. Сәбилер қуыршақпен көзін ашса, тілмен діл дәстүрінен қақалмайма. Рухын балалардың оятатын, қазақша картон фильм жасалмайма. Қазақша балаларға бір теларна, ұсынса ел көңілі жасармайма. Бесікте қуыршақ деп қуан сегер, есейсе отан түгіл отау қайда. Қабанбай Бөгенбайды көріп өссе, тас түгіл тауыңды да қопармайма. Балапан нені көрсе сон алады, дейтұғын қазақтағы мақал қайда. Айдай, халалалалай, лай. Ағайын сөзімдегі білік таңғар, кемін бер
артығын ал құныттаңдар. Балаңды айшарына бақсаңдағы, қазақтың киіз үйін ұлықтаңдар. Аудимен апарғанда оқуына, атаңның атарбасын ұмытпаңдар. Садақа деген үйрет маларыма, ақшамен дүниеге құнықпаңдар. Ерлігіңді білді, ерлігің елдігіңді, бірлігіңді, түбіне құлағының құлыптаңдар. Меніңше ұлағат пен ұлылықты бастайық балалардан туысқандар. Ұлттық тәрбиеңнің бір бөлегі, алдымен екіранды дұрыстаңдар. Соншалық өз баласы қаншалық деп, Гүлмәнді қабақ түйіп ұрыспаңдар. Айдай, қалалалалай, мынадай ел тұрғанда жырғағанық. Кетейік ақын деген шымбақ алып, халуан болсаң деп еді кешен арғыз. Сол қиял көңіліме тұрғам алып, сен палуан болып қалсаң саптастарың, ойға бірақ лақтырат қырдан алып. Ойпырай қалың дәудің ортасында, қырғи тиген кептердей жұлмаланып, Жұмабектей күрескер шыға қалса, құйрығыңды кетеді құмға малып. Қолыңды жапырақтай жалбыратып, аяғыңды ойнайды суға малып. Айдай, қалалалай, Жұрттың бәрі түрімді жырлағасын, жауап берем жалпақ жұрт бір қарасын. Менің осы тұлғамды жырға қосып, өзіңнің сенгенің бе тұлғаң ашын. Шынымен балуан болып жатсам егер, алаштың сүйрер едім қырға басын. Тарихта Толағай деген палуан, тарихта Толағай деген палуан, өзінің алған екен шымбағасын. Ауылының алдында тау бар екен, көрсетпес көрші ауылдың мүлдарасын. Толағай сол бір тауды арқалап ап, халқының жазған екен бір жарасын. Шынымен балуан болып жазсам егер, дәл сондай ойнатар ем шыңда жасын. Апарып айдалаға тастар едім, қазақтың таудай мұңналасын. Әгигәгім ай. Десе де қалқым қанша арыстаным, көз күлмейтін көбейді жарысқанын. Гүлмән-ау ақылдылық бола қоймас, сен менің тұлғамменен алысқаның. Тұрғанда айтар сөздің күртебі кеп, ұлыңның көмейіне іркері жоқ. Қазағым жиреншені білерсіздер, танылған ақыл үстем ұл тері боп. Қарашаш деген соның қанымына қанғашық боп, соңынан бұл тері бет. Нәпсіге ерік берген қан бір күні, тұтатқан тымсыр құя білтені кеп. Саятшылық құрам деп әдейілеп, таутасты сайсаланы тінтеді көп. Шөлдеген боп үйіне жиреншенің тал түсте аттың басын іркеді кеп. Қанның арам ниетін іштей білген Қарашаш ақылына шын сеніп ет. Жаңа пысқан нанда кеп қаналдына қояды, бұл ауылдың құрпеді деп. Жол жүріп құрсақ ашып шөлдеп келген нанды жеп қан көңілі бір семірет. Байқаса нанның дәмі тым өзгеше, бұл жағдай қан керекше сыр сезілет. Нанды қалай пысырдың деп Қарашашқа қан сосын сұрақ қойған дүмше жүрек. Өз емшек сүтімді қосып ем деп Қарашаш жауап берген күлше жібек. Олай болса сен менің анам болдың деп қанның кірген екен кілтөңін от. Осындай аналары ақыл тапқыш, қазағым аса текті жұрт еді бек. Бұл күнде қанда сүйіп, құлда сүйіп, ұяттың тесіп болды тірсегін оқ. Домалақ қызая бақ, аналардың ұрпақ үшін жүр қазір рух еңіреп. Қарашаштай аналар көбейсе екен, сезімінен ақылы үлкенірек. Гүлмән-ау бір көсіліп зырлағасын, тартайық аттың енді мұнда басын. Алаштаған берсінші ақ батасын, әдемілеп төкті деп Гүлмән ақын. Тарихта қалардай күн болсын бұл, сарамен айтысқандай бір жан ақын. Әгигәгім
еді. Тобан аяқ сазбаса кетіледі. Тұлғаңды жырға қоссам не болыпты? Жақсы ғой әріптестің беті реңі. Кеше ғана жайынды жолға сабем, бүгін торға түсірдім бекірені. Түрмен емес жырымен айтсам ғой, Құдайым қуат берсін осы жолы. Жайды бір көжеде күшке қарай көпіреді, жайды білген көрпемен көсіледі. Айдай, қалалалалайдем, лай-лай-лайдем. Бұлытқа жасырынса күн күлмейді. Деген ғой күннің сырын түн білмейді. Халуан болсам дейді ғой Ерлан ақын, одан да зорғы болса кім күндейді. Жұлдызға жылу берсе күнмін дейді, тышқанға тұмсық берсе пілмін дейді. Бір жасар жолбарыспын дегенменен, мысықтың әуселесін кім білмейді. Шегіртке шарықтаса шылмын дейді, инелік қалықтаса құрмын дейді. Айдай, қалалалалайдем, лай-лай-лайдем. Рахмет, рахмет. Вақыт oldu. Қанекей жаңа ғана көрермендердің көркем жырмен сусындатқан қос ақынға берген бағаларыңыз. Ерланға берген бағаларыңыз. 9,98. 9,98. 9,98. 9,97. 9,97. 9,95. 9,98. Қанекей Гүлманға берген бағаларыңыз. 9,97. 9,97. 9,97. 9,97. 9,97. 9,97. 9,96. 9,96. Қанекей қошеметтеп құттықтап қойыңыздар.